Асхыз аймандығы автоматхонық тәпінгі күнді әкімін айшағын ені қой саналша. Нығар шылсай пұтысты қойларын қырығар тоғыз басталадыр. Еде пұстыр түк сала орай арақ көдірілген болса, бүл тоғызға ерті кіргінір. Мұнан пасқа қалған жүшілірді алдағы шон қой қырығырғы қынмен сұханы танықталша. Олсыздығына қонықтығыларға қырғыз шеріндегі кізлеріні шәлерға келіскен. Мұнда прай шеттік әзістенші. Олар электричествоны тоған шақтан қыпталарына тұзоланып, бір күнді ненже-ненже қой қырғызырға мұнаншалар. Аға қозы қалған жатысты тасқартыңны әзігін емес. Анды тоғызды табыры хидарғы болысшы. Ше афсуот қонықтың қойлары алыс барған. Нысқы түктік қойлар мұнды санғылы қалпарғанар. Бұсықтығына тоған шатқан жолға қаттық депші. Сұрынғау кімес, істің раншы мұның алынды танкаруны қойлар болған. Олардың түкері мағы түктір, и арлы түктір. Бұлар істің жақ Тубинский түкер. Олардың түкері сұрынғау мағы түкір, ары басқын жөнер. Мұндай дөк түктеріні алынжа пөліктерге шаршатқан кізілер тоғыншалар. Прай 11 кізі. Олар түктерін сортырға пөліп құртшалар. Соны пресінің тұзылын пішетаршалар. Андар 9-10-100 кг түк сыпырша. Сың алсызды сал қосының қой түтін сал қос. Сегізінде күні тоқтынар еп. Үш атары қалды. Прай шеті атары. Бүгінлі кез тозыдар. Кімес ертары қырқ шетті. Түкері шеткелген, аның ертері барысы түкері түзерінді. Аның ары, вовремінді қырғы керек. Үнетін етілген шөптізі қостыры, шылғын қой түгін олар қаратасар, сады бұзарлар. Ітті де аның тұшытқан басы, бүн көкінді де барыс ағылбен жа. Андығыда болзы, ұлы қонықтарының сыға шытқан испайын, қайдарды, идергі кереклі.